Қадір түні қашан? Қадір түні Рамазанның қай түні екендігі жайлы екі риуаят бар. Біріншісі соңғы 10 күннің тақ түндері деген риуаяттар. Айша радиаллаху анху анамыз: «Қадір түнін Рамазанның соңғы 10 күннің тақ түндерінен іздеңдер», – деген хадис жеткізген. Және Ибн Аббастан радиаллаху анху: «Қадір түнін Рамазанның соңғы 10 күнінен қалған 9-шы, 7-ші және 5-ші түндерден іздеңдер» деген риуаят бар. Екіншісі 27-ші түн деген риуаяттар. Омар радиаллаху анху: «Қадір түні қашан екенін кім біледі?» – деп сұрағанда, Ибн Аббас: «Бұл 27-ші түн», – деп жауап берген екен. Және де Мұғауиядан радиаллаху анху келген хадисте: «Қадір түнін 27-ші түннен іздеңдер» деп айтылған. Абдулла бин Аббас радиаллаху анху риуаят еткен тағы бір хадисте былай делінеді: Пайғамбарға, оған Алланың сәлемі болсын, бір қарт келіп: «Уа Алла пайғамбары, мен ауру қартпын, маған түнде құлшылық ету ауыр тиеді. Маған бір түнді көрсетіп беріңіз, Алла тағала Қадір түніне сай келуіне жар болғай», – дейді. Пайғамбарымыз, оған Алланың сәлемі болсын: «7-ші, 27 түні тұр», – деп жауап береді.